Тілек Айтымұлы Абдрахманов бала кезінен соғыс уақытында ауылдың жұмысын араласқан. Кейін байланыс саласында 50 жылға жуық қызмет атқарыпты. Ол еңбек ардагері, құрметті байланысшы атағының иегері. Қарияны бүгін диалог бағдарламасына шақырып, өзгеге үлгі болар еңбек жолы мен өзінің жеке өмірі жайлы сұрап білуді жөн көрдік. Тілек Айтымұлы, қош келдіңіз. Рахмет. Сіз 9 жасыңыздан Ұлы Отан соғысы жылдарында колхоздың ауыр жұмысына араласқан екенсіз. Осы ерте кезден бастап, ерте жасыңыздан көппен бірге жауды жеңу үшін еңбек майданында барлығыңыз бірге жұмыла жұмыс атқардыңыздар. Осы кез сол кездегі барлық дерлік балалардың ерте есеюіне әсер етті. Сол кезде бір әңгімелеп берсеңіз, қалай болды барлығы? 1941 жылы Ұлы Отан соғысы басталып кетті 22 маусымда. Халық оны күткен жоқ еді. Мезгілсіз жауған жаңбырдай, не болмаса қатты соққан борандай болды халық үшін. Өте қиын жағдай туды. Елден ер азаматтар, бас көтерер азаматтардың барлығы әскер қатарына кетті. Біздің кішкене ғана ауылымыздан 47-гісі бірінші шақырылымда әскер қатарына алынды. Сол кісілерден отан соғысына ел үшін, халық үшін, бейбітшілік үшін, жеңіс үшін еңбектерін сарып етіп, сол далада, майдан даласында көбі қалды. Сол 47 кісіден елге оралған бір қолсыз, бір аяқсыз екі мүгедек адамға оралды. 45-сі сол соғыс даласында қалды. Енді елде қалған балашаға, шал кемпір, кәрі құртаң, әйелдер, аналар, солар бүкіл колхоздың ауыртпалығын, елдегі жұмыстың ауыртпалығын солар көтерді. Солармен бірге елдегі балалар, сол 9 жасар, онан ілгері басқан балалардың барлығы елдегі бар шамасы келген жұмыстың бәріне араластырды. Балалар ол кездегі жағдайға байланысты ма, ерте есейіп, ерте қабілеттерін іске пайдаланды деп айтуға болады. Барлығының алға қойған мақсаты отанның ұраны, отан үшін, ел үшін, жеңіс үшін деген ұйымдастырушылық қабілеттерін идеология саласының қолдап, шамамыздан келгенше бәріміз жұмысқа араластық. Әркім қолынан келген жұмыстың бәрін атқарды. Ал бас көз болып, сол жұмыстардың басы қасында жүрген кәрі құртаң ақсақалдар болды. Көбіне егіс даласында, малдың соңында аналар болды. Аналардың өмірі оп-оңай болған жоқ. Бұл қай ауыл еді? Бұл Маңғұл деген ауыл, Аққайың ауданынан 4-5 шақырым жерде. Қазір бар ма? Қазір ол ауыл жоқ. Анау Хрущевтің 57 жылғы колхоздарды ірілендіріп, совхоздарға қосқан кезінде ол ауыл басқа жерге қосылып, ел көшіп кетті. Балалар қандай жұмыс атқарды? Өгізге мініп жер жырттыңыздар, иә? Балалар ең әуелі егістіктің арам шөбін жұлып бастады. Сосын шөп шабуға, мектепке отын тасуға, мал бағуға, сосын қысқы мал тұратын қоралардың қиын тазартуға, сосын егін саласында комбайннан астық тасуға, сосын лавагрейкенің алдыңғы көлігін айдауға, өгіз ол кезде техника жағы кемдеу ғой, көбіне өгіз жылқы малдас, өгіз сиыр жегеді, сиырмен жер жыртады, сиырменен қолменен бидай егеді. Сосын күзде, ол кезде қазіргідей техника жоқ. Қазіргі техниканың ішінде әлгі галстук тағып отырып жұмыс істеуге болады ғой. Конденсенер, компьютер. Ол кезде әлгі тіркемелі комбайндар болды. Сосын молотилка дейді, бір жерде тұрып соғатын астықты. Солардан астықты тоққа тасып, тоқтан элеваторға тасып, өгізбенен, сиырменен сондай қызмет атқарды. Енді сол қиыншылық уақытта далада баласада бұзалып қалатын сиырлар да болды. Баласада босанып қалатын әйелдер де последний ең соңына дейін қызмет атқарып, сол жерде адал еңбекпен шамалар келгенше отан үшін, ел үшін, жеңіс үшін деп еңбек етті халық. Сол кезде үйде ананың далада ер адамның жұмысын атқарған аналар қандай еді шіркін? Өзіңіздің де анаңыз сол көппен бірге сол егіз даласында жұмыс істеді ғой. Аналардың атқарған жұмысын айтып болмайды. Олар таңның аты күннің батысына дейін сол егіс даласында, малдың соңында, колхоздың
қажет шаруашылықтың барлығын солар атқарады. Сосын о кезде анау тоқта қолмен тазартады астықты. Велка деген болады. Соны қолмен айналдырып, оған қолмен астық салып, сосын ана тазарып түскен астықты жиып алып, барлығы қолмен атқарылатын жұмыс. Үйде қанша бала болдыңыздар? Үйде менің әкемнің ағасы екеуінен, оғысыден ағайдан бір ұл бір қыз, біз бір ұл бір қыз, дөртеуіміз болдық. Кәрі ата әжеміз бенен, шешеміз сол бір үйде тұрып, өмір сүрдік. Сол үлкен кісілердің қарауыменен біз бірде қарсылық жасамай шамамыз келгеніміз үкіметтің колхоздың жұмысына араластық. Сол кездегі балалардың арасындағы бауырмалдылық қандай болды жалпы? Балалар біріне бірі сүйемел, тату тәтті, ол кезде ұрыс жанжал деген жоқ, оған уақыт жоқ, ойнайтын уақыт жоқ. Біз балалық шағымыздың қалай өтіп кеткенін білгеміз жоқ. Біз балалық дегенді біле алмадық деп айтуға болады. Ерте есейдік, ерте қолымыздан келген жұмыстың бәрін атқаруға араластық. Сөйтіп енді есейдіңіздер, ер жеттіңіздер, оқуға түскен екенсіздер, байланыс саласында біраз жыл еңбек еткен екенсіз. Жалпы өзіңіздің еңбек жолыңызды әңгімелеп берсеңіз. Енді сол Отан соғысының 30 жылдарында 44-ші жылдың 5-ші желтоқсанында ауылда кішігірім мектеп ашылды. Біраз бала бар еді. Сол мектепте бастап оқып, сосын ол кезде 4 сынып бітіргеннен кейін мемлекеттік емтихан тапсырады. Аудан орталығына келіп емтихан тапсырып, 5-ші сыныпқа ол кезде кіші мектептердегі балалардың бәрін аудан орталығында оқытады. Сонда аудан орталығында біз оқыдық. 10 жылдық Смирновтың орта мектебінде бітірдім. Ол жалпы аралас мектеп, орысша, қазақша, біздің сынып қана біздің қазақ тілінде болды. 54-ші жылы бітірдім. Сосын мынау ауыл шаруашылығы институтына түсіп, Алматыда агрономдық факультетіне барып едім. Денсаулық саласынан қайтып кеттім мен. 10 жылдықты мен күміс медальмен бітіріп едім. Экзаменсіз түсіп едім. Анда высокогорье, климатты қайтарып жібердім мен. Сонан кейін мынау тұтынушылар кооперация саласында 7-8 жыл қызмет атқардым. Онан кейін байланыс саласында 63 жылдан бастап қызмет атқардым. Сол зейнетке кеткенге дейін. Байланыс саласында әуелі есепшіліктен бастадым. Сосын аудандық байланыс торабында Бескөлді құрдық, жаңа ауданды. Сосын 75 жылы облысқа орынбасар боп бардым. Облыстық байланыс басқармасына. Сосын 83 жылы облыстық байланыс басқармасының бастығының бірінші орынбасарлығына көтерді. Сосын 93 жылы бірінші шілдеде үкіметті ыдырай бастаған кезде байланыс саласын екі бөліп тастады. Мемлекеттік пошта қызметі және телекоммуникация деп. Сол мемлекеттік пошта байланысының облыстық басқармасының бастығы болды мен 93-тен бастап. Соны 2000 жылға дейін істедім сол жерде. 90 жылдардың басында, жалпы 90 жылдарда, енді еліміз тәуелсіздік алған жылдардан кейін осы байланыс саласы қаншалықты маңызды болды және осы саланың енді қайта қалыптасуы дейік біз сол кезде, әлде дамуы жалпы қандай жағдайда бұл? Ол кездегі байланыс саласының дамуы қиындап қалды. Елді мекендерге жүретін көліктерге бензин тапшы болып қалды. Сосын газет журналдың бұрынғы таратылып келген газет журналдың жеткізуі қиыншылыққа туды. Кездесті. Сосын хат-хабардың мөлшері де азайды. Халықтың тұрмыс деңгейі төмендеді. Елді мекендердегі жағдай, халыққа тиетін зейнетақыға мезгілінде төлеуге ақша болмады. Сосын мына 93 жылы 15 қарашадағы өзіміздің ақша айналымға кіргеннен бастап кішкене жағдайымыз ептеп-ептеп түзеле бастады. Бәрі бір күнде түзелген жоқ. Міне 25 жыл уақыт өтті. Бұл 25 жылдың тәуелсіздіктің бағасы айтып болмайтын дүние, теңдесі жоқ дүние. Бұл президентіміз, алғашқы президентіміз, бірінші президентіміз Назарбаев Нұрсұлтан Әбішұлының еңбегіменен, сосын оғысының осы облысқа біріне соң бірін әкеліп қойған әкімдерінің еңбегімен облысымыз біраз деңгейге жетті. Халқымыздың тұрмысы бүгінгі деңгейде болып тұрса, мынандай жақсарай берсе, біз қуана береміз. Қазір Құдайға тәубе деп айтамын. Жаңа әңгіменің басында сіз әкеңіз бен оның ағасы соғысқа қатысты дедіңіз. Олар соғыстан оралды ма? Оралған жоқ. Әкеміздің ағасы хабарсыз кетті. Әкемізге қайтыс болды. Соғыс даласында жарақаттанып, госпитальде қайтыс болды деген қара қағаз келді. Үйдегі барлық балалар ер жетті, жаңағы бауырларыңыз? Барлығы да ақырындап қатарға қосылды.
енді оқу-оқып бітіргендері бар, үй болғандары бар. Енді мен өзім 57 жыл сол тамыз айының 17-сінде тұрмыс құрдық, отбасын құрдық. Жолдасым Қапура Есдәулетқызы деген ауылдың қызы. Оғысымен біз 57 жыл бірге өмір сүрдік. Міне 4 жылға жақын уақыт болды оғысын дүниеден өтіп кеткеніне. Оғысымен бірге біз 2 ұл, 1 қыз тәрбиеледік. Үлкен ұлымыз әскери азаматтық авиацияның ұшқышы еді. Азаматтық авиацияның штурмын еді. Ол бала 39 жасында дүниеден өтті. Ал онан кейінгі қызымыз Райхан, ұлымыз Орастай деген. Орастайдың өзінің отбасы бар, үш кішкентайы бар. Райхан міне қызмет бабында. Үлкен ұлдан қалған 2 ұл немереміз бар, келінмен бірге тұрады. Немереміз үйленген, енді бір шөбере бар. Немерелеріңіз сізден әңгіме сұрай ма атадан? Еркелеп келіп, ертегі айтып бер деп, әлде бір қызықты әңгіме айтып бер деп сұрай ма? Қазіргі жағдайда ондай сирек кездеседі, сирек болатын жағдай ғой. Себебі барлығының қолында қазір қалта телефоны, смартфон, керектің бәрі соны іздеп жатыр ғой. Но ара-тұра мүмкіншілік болады. Оның үстіне айта кететін бір жағдай, менің жолдасым Қапура осыдан бір 10 шақты жыл бұрын бал немересі, кіші немересі мектепке барғаннан бастап каникулярный чай дегенді ұйымдастырды. Сонда ол кісі мына 1-90 оқу 90 біткеннен кейін барлығын әке шешесімен жиып алады, ас асады, арнайы бәліш пісіреді, дастарханға толтырады, сосын барлығы шүйіркелесіп әңгімелеседі, гүжілдеседі. Балалар бірін бірі әлгі 1-90 бойы көрмегендер, сосын оқу үлгерімдерін айтады, сосын келесі 90-ға өздерінің жоспарларын айтады. Сондай әңгіме дүкен құрып сол кезде біраз әңгімелер болады. Енді арасында болады сұрайтындар. Сіздің зайыңыз қандай қызмет атқарды? Қай салада жұмыс істеді? Ол кісі де байланыс саласында істеді, не баспасөзге жазылу бөлімінде оператор болып. Қазірде бала шағамен, немере шөберелермен бірге жиналып тұратын шығарсыздар. Мерекеде, той томалақта, қызық қуанышта. Жиналамыз. Мына соңғы жиынымыз мына Құрбан айтының 2-ші күнінде, 1-ші күнінде үйде болмадық та, қызым ұйымдастырып, балалардың бәрін басын қосып әңгімелестік. Тілек Айтымұлы, қазір Қазақстанның енді жаңа бұрынғысымен салыстыра қарағанда қазір Қазақстанның қазіргі даму туралы не айтар едіңіз? Қазіргі алға басуы жайлы, қадамы жайлы. Қазір Қазақстан даму жөнінде қуана-қуана айтуға болады. Неге десеңіз, біз көзімізбен көрген үлкен кеңес үкіметінің бытырағаннан кейінгі жағдайдан кейін, бүгінгі күнімізге әлгінде сөз арасында айтып қалдым тәубе деп, әлде айтамын тәубе деп, қазақ мемлекетін кеңес үкіметінің кезінде ешкім білген жоқ, ешкім тыңдаған жоқ. Әртүрлі жағдайлар болды. Енді әлгінде айттым ғой, бірінші президентіміздің адал еңбегінің арқасында, халыққа деген қамқорлығының арқасында Қазақстан жоғары деңгейге жетті. Қазақ халқын біле бастады дүние жүзі. Қазақ деген елдің бар екенін біле бастады. Сосын мына инвестиция саласында да шетелдерден қазір біздің қазақ еліне деген құмартушылық, жақындасуға деген ниеттері молынан болып жатыр. Инвест форумдар өтіп жатыр. Сол шетелдерде мына соңғы біздің президентіміздің бүкілодақтық ұлттар ұйымының ең жоғарғы деңгейдегі мінберінен қазақ тілінде бүкіл дүниежүзіне сөйлегені ол үлкен мәртебе, қуанышты мәртебе. Сосын біздің елбасымыз сол жерде әлгі дүниежүзі халқына арнап соғыс жөнінде, атом қару жөнінде, тоқтату керек жөнінде айтқаны ол тарихта ұмытылмайтын жағдай деп есептеймін. Бүкіл халық сонан үлгі алып өнеге алатындай жағдайды. Ал енді тоқтап қалған үкімет тарағаннан кейінгі тоқтап қалған заводтар іске қосылып жатыр. Сосын жекеменшік шаруашылықтардың біразы қатарға қосылып келе жатыр. Дәл бүгінгі күн айтатын болсақ, біздің облысымыздың деңгейіндегі дүниені алысқа бармай-ақ, далада өсіп жатқан мол егін, мал шаруашылығын қолға алып жатыр қазір. Сосын бір кезде дүкендердің полкалары бос тұрған уақыт болды ғой. Бір кезде жарық та болмай, газ да болмай, көшелердің бәрі қараңғы, үйлердің бәрі суық болған жағдай болды. Оны енді сіздер жастар біле бермейсіздер.
біз соның бәрін бастан кешірдік. Бүгінгі күнімізге мыңда бір тәубе, халықтың жағдайы да көтеріліп келе жатыр, халықтың өмір деңгейі де зорып келе жатыр. Еліміздің қазіргі дамуы өте көңілді жолда деп ойлаймын. Өте дұрыс жолда деп ойлаймын. Келешегіміз анықталған 30 ең дамыған елдердің қатарына қосыламыз деген ниетіміздің барлығы ақырында орындалып келе жатыр. Әрбір салада, әртүрлі деңгейде ілгерілеп келеміз. Сосын соңғы мынау әлгі спорт саласында да көп әңгіме, халықтың денсаулығына байланысты осы әңгімені өзіміздің қаламыздың өзінде көрікті дүниелер жасалып жатыр. Спорт сарайын салып қойдық. Күні-түні барып айналысса да халыққа денсаулық үшін пайдасы зор деп ойлаймын. Қазақстанның болашағы жастардың қолында деп жиі айтылады. Қазіргі жастар нені бағалай білуі тиіс және не нәрсеге ұмтылу керек деп ойлайсыз? Жаңағы сөзге қоса кететінім, ең алғашқы әңгімені президентіміз әлгі халықтың денсаулығын көтеру керек, халықтың білімін көтеру керек деп бастады ғой. Ең алғашқы бағдарламалардың бірі 100 мектеп, 100 аурухана салу керек деп бастады. Соның барлығы ақырында орындалып келе жатыр. Ал енді қазіргі жастарға айтатыным, осы бүгінгі деңгейді біз сақтауымыз керек. Оны ілгерілетуіміз керек. Ол үшін адал еңбек керек. Еңбек адамы молаю керек. Сосын шамасы келгеннің бәрі еңбекке араласу керек. Адал еңбек ету керек. Сосын халықтардың достығы керек. Тыныштық керек. Бейбітшілік керек. Мынау халықтың алдында бәріміздің көз алдымызда ұйымдастырылған ассамблея. Мінекей торқалы той өтті 20 жылдық. Президентіміз осыны ойдан шығарып, өзі ұйымдастырып, халықтың талқысына салып, жөнге келтіріп, қазір ассамблея көп жұмыс атқарып жатыр. Оның үстіне дүниежүзінің дін, әрбір саланың, әрбір бағыттағы дін басыларының біздің Қазақстанның орталығына келіп, бас қосып, бір-біріне қол ұстасып, татуласып, әңгімелесіп, бірін-бірі түсінетіндей жағдай. Сосын әртүрлі бағыттағы діннің саласындағы адамдар біріне-бірі жау емес, біріне-бірі дос ретінде жалпы халықтың тыныштығы үшін бағытта бағдарлама жүргізіп, жұмыс атқаратындарына көздері жетті деп ойлаймын. Ол үлкен жетістік. Қазір зейнетте сіз бос уақытыңызды қалай өткізесіз? Бос уақытқа үйдің шаруасы бар ғой. Өзіңіздің замандастарыңызбен, қариялар, өзге қариялармен ақылдасып, шүйіркелесіп, әңгімелесіп тұратын шығарсыздар кездесіп. Ара-тұра ондай болады. Қазір міне қазанның бірінен елімізде қарттарды қолдау айлығы басталды. Барынша қоғам өкілдері, жалпы жұрт енді көңілдерін бөліп, назар аударып, барынша қолдау көрсетуге тырысып жатады. Сіздің пайымыңызша осы қолдау деген ұғым нені қамтуы тиіс және осы бүгінгі қарттарға көрсетіліп жатқан қолдауға көңіліңіз тола ма? Осы жайында бір өзіңіздің ойыңызды білдірсеңіз. Көңілім толады. Себебі біздің елде қарттардың келешегіне, қарттардың жақсы өмір деңгейін ұстауға бағытталған көп дүние бар. Енді тіпті қараусыз қалған адамдарға арналған қарттар үйі бар. Үкіметтің түгел қамтуында қарттар үйі. Оның қалды елбасымыз айтып жатыр. Балалар ата-аналарына көзқарасы дұрыс болу керек. Дұрыс бағып қағу керек. Ренжітпеу керек деген. Сосын елбасының өзінің сала қарамағынан атқарылған жұмыс аз емес. Соңғы жылдары бірнеше мына жұрттың алып жатқан зейнетақысын көтерді. Әрине ол көтергенмен қатарлас баға көтеріліп жатқаны ол халыққа ешқандай құпия емес. Бірақ та халықтың қазіргі деңгейі халыққа көңіл бөлу өте дұрыс деп ойлаймын. Ара тұра мына нелерде өздерің теле арналарың арқылы, сосын мына газет журналдар бетінде қарттарға арналған әңгімелер айтылып жатады, жиындар өтіп жатады. Сосын жыл сайын мына дүниежүзілік деңгейде аталып өтетін қарттар күні бір ай бойы кейде екі айға созылып атқарылып жатады. Сосын мекемелері барлардың әрқайсысы шамасы келгенше қарттарды жиып қолдарынан келгендей көмектерін жасап жатады. Ал енді қарттарға көп дүние керек емес. Қарттарға керек дүние көңіл бөлу, ара тұра денсаулықтарын, амандықтарын сұрап тұрса, ол жетіп жатыр. Халықтың, қарттардың тұрмысы жақсара берсін. Денсаулықтары жөнінде оларға әлгі кезектен тыс қамқорлық көрсетілетін, сосын жеңілдіктер бар әртүрлі. Бәрі бірдей болмағанмен, біраз адамның көңілінен шығатын дүниелер болып жатыр деп ойлаймын.
енді бүгінгі осы кездесуге шақырғандарын пайдаланып, бүкіл еліміздің қарттарына, облысымыздың қарттарына, қаламыздың қарттарына тілейтінім ұзақ бақытты ғұмыр, көрген атқарған қызметтерінің зейнетін көріп, жақсылықта, бақытты тұрмыста, еліміздің тыныштығы мен бейбітшілігін қолдай отырып, ұзақ өмір сүрсін деп тілеймін, бақытты болсын деп тілеймін. Ешбір қиыншылық көрмесін деп тілеймін. А жастарға бұрынғы өткен жағдайдың қиыншылығын қазір айтсақ ертегі сияқты, бірақ осы күнді бағалап, осы күнді қадірлей білсе екен деп. Енді ата бүгіне осындай тамаша әңгімеңізге сізге көптен көп рахмет. Мерекемен құттықтаймыз. Осылай аман болыңыз, денсаулығыңыз мықты болсын, осылай жүріп жастарға аталық ақылыңызды айтып жүре беріңіз. Рахмет. Біздің сізге осындай бір азынаулақ сыйлығымыз бар. Қабыл алыңыз. Рахмет, рахмет. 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 Өркендерің өссін, бақытты болыңдар. Рахмет, істерің сәтті болсын, өмірлерің көрікті болсын, атқарған істерің жемісті болсын. Еліміздің көркеюіне адал еңбек ете беріңдер. Көпті көрген қариялардың әңгімесін естудің өзі бір ғанибет. Міне ардақты әке, сүйікті ата Тілек Айтымұлы Абдрахмановтың өмірі мен еңбек жолы осындай. Қарты бар ел, қазыналы ел. Біздің әңгімеміз тәмам. Келесі бағдарламада жүздескенше. Thank you.